Жұмыс сапарларының екінші күнінде Шығыс Қазақстан облысынан келген делегация Қызылжар ауданының Новоникольское селосында болды. Мұнда олар Зенченко ИК командиттік серіктестігінің жұмысымен танысты. Сонымен қандар, қонақтар аталған елді мекендегі мемлекеттік және жекеменшік әріптесік аясында тұрғызылып жатқан сандарға соқты. Тақырыпты әріптесім Әйгерім Ержанова толықтырсын. Ең алдымен шығыс өңірінен келген қонақтар Новоникольское селосындағы құрылысы жүріп жатқан бірнеше әлеуметтік маңызы бар нысандарды аралады. Мәселен, мына отбасылық дәрігерлік амбулаторияны Зенченко ИК командиттік серіктестігі өз қаражаты есебінен тұрғызуда. Бұл жердегі қызу жұмыс ағымдағы жылдың сәуір айында басталған. Ал қарашадан мұнда 40-қа жуық адам екі қолға бір күрек табады деп жоспарланған. Сондай-ақ бұл күні елді мекенде үлкен спорт кешені бой түзеуде. Алдағы уақытта мұнда ауыл тұрғындары бассейнге шомылып, бимен фитнес және спортпен шұғылдана алады. Огромная поддержка идет, конечно же, от государства. Біріншіден, бізге мемлекет тарапынан үлкен қолдау көрсетілуде. Кәсібімізді өркендетуге субсидиялар беріледі. Ал мынаның барлығын біз өз қаражатымызбен тұрғызып жатырмыз. Бұның барлығы да халық үшін жасалуда. Тұрғындар жайлы өмір сүріп, ештеңеден тарылмаса екен дейміз. Елді мекеннің әлеуетін көрген Шығыс Қазақстан облысының әкімі Даниал Ахметов алған әсерімен бөлісіп, мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында жұмыс жасап жатқан кәсіпкерлерге оң бағасын берді. Здесь действительно огромная преемственность и результат. Бұл жерде алға жылжу бар. Мұнда балалар үшін бар жағдай жасалуда. Облыс әкімі қырбар жұмыс тындырған. Шаруа қожалықтарының иелері де облыс әкімін түсініп қолдап отыр. Мына керемет нысандар соның нәтижесі деп айтуға болады. Бұл бизнес пен әлеуметтік салада қалай әріптестік орнату қажеттігінің тамаша үлгісі болып табылады. Бұдан соң Шығыс Қазақстан облысының әкімі Даниал Ахметовке Зенченко ИК командиттік серіктестік кешені көрсетілді. Бүгінде мұнда 700-ден астам адам екі қолға бір күрек тауып отыр. Начинали комплекс с 800 голов, на сегодня вместе с телятами здесь стоит 2300. Это с 2007 года. Қазір бұл серіктестікте 7200-ден астам бас ірі қара бар, 800-ге жуығы саулатын сиырлар. Оның әрқайсысы бір жылдың 1.90-ында 2 тонна сүт береді. Бұл ретте сауыншыларға Германиядан әкелінген карусель аппараты көмекші. Айту керек, мұндағы мамандар мал ұстаумен олардың тамақтануына көп көңіл бөледі. Правая сторона – это дойный скот. Мына база екіге бөлінген, оң жақта тек саулатын сиырлар ғана тұрады. Ал сол жақта етті бағыттағылар орналастырылған, екеуінің де тамақтану рациону бар. Бір жем азық базасында әр қара малға 60 сантиметр жер қарастырылған. Серіктестікте мұндай базаның екеуі бар. Оның әрқайсының құрылысына 75 миллион теңге жұмсалған. Шығын аз болғанымен базаның сапасы жоғары. Сол себепті солтүстік қазақстандық әріптестеріміздің тәжірибесін біз өз өңірімізде қолдануымыз керек деп баса айтты Шығыс Қазақстан облысының әкімі Даниал Ахметов. Сонымен қатар бұл күні қонақтарға командиттік серіктестің ат қоралары көрсетілді. Бүгінде мұнда 300 бас жылқы бар. Оның 3-тен 1-і асыл тұқымдылар. Факир, жеребец-производитель, 4 года. Жалпы алғанда Шығыс Қазақстандықтардың солтүстік өңірдегі бұл іссапары жемісті болып отыр. Жақында сіздердің облыс әкімдеріңіздің тапсырмасы бойынша бір топ солтүстік қазақстандық мамандар Шығыстағы іргелік кәсіпорындарға келеді. Және де олар жақсы тапсырыс алып, шетелдерден әкелінген өнімдерді алмастыратындығына сенімдімін. Менің ойымша бұл жұмыстардың бәрі өте тиімді болады, әрі оң жемісін де береді. Енді алдағы уақытта екі жақ әріптестік қарым-қатынастарын одан әрі нығайтып, жаңа жобаларды іске асыратын болады. Әйгерім Ержанова, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.